Армысыздар, құрметті көрермен қауым, біз Абайдың биылғы 175 жылдығына байланысты хакімнің 45 қара сөзін талдауды негізгі мақсат міндетіміз қылып алған болатынбыз. Әрине, қадири халимізше. Біздің бұл Абайды талдаудағы, біздің талдауымыз ең бір абсолютті, ең бір шығанына шыққан, ұшар басына шыққан биігі деп айта алмаймыз, өйткені сапардың мақсаты сол жүру, көш жүру түзеледі деген секілді. Әйтеу хакімге деген талаптанып жатқан ішкі ниетіміз білмекке, түсінбекке деген. Жетпеген жерін өздеріңіз тауып тұрасыздар ғой деп үміттенемін. Біз 17-ші қара сөзге келіп жеткен жайымыз бар. Бұл қара сөзді екі адам болып талдауды ниет қылып отырмыз. Менің қонағым, әріптесім деп айтайын, белгілі этнограф, ғалым, қаламгер Асылбек Байданұлы ағамыз. Дәстүр бойынша кішкентай мәтіннен оқылады, ары қарай өз пікірімізді демдеп отырамыз. 17-ші сөз. Қайрат ақыл жүрек үшеуі өнерлерін айтысып таласып келіп ғылымға жүгіріпті. Қайрат айтыпты: «Ей ғылым, өзің білесің ғой, дүниеде еш нәрсе менсіз кәмілетке жетпейтұғын. Әуелі өзіңді білуге ерінбей, жалықпай үйрену керек. Ол менің ісім. Құдайға лайықты ғибадат қылып ерінбей, жалықпай орнына келтірмек те менің ісім. Дүниеге лайықты өнер, мал тауып, абыйор, мансапты еңбексіз табуға болмайды. Орынсыз, болымсыз нәрсеге үйір қылмай, бойды таза сақтайтұғын. Күнәһарлықтан, көрсе қызар жеңілдіктен, нәпсі шайтанның азғыруынан құтқаратұғын. Адасқан жолға бара жатқан бойда қайта жиғызып алатұғын мен емес пе? Осы екеуің маған қалай таласады?» депті, дейді ғой. Енді білесіз ғой, асеке, бұл өзі ақыл қайрат жүрек үшеуі келіп таласып жатыр. Өздері үшеуінің арасындағы мәселе оны ғылымға төрелетіп жатыр. Сосын ақыл өзінің жәңегі несін пікірін, көзқарасын танытады, жүрек айтады деген секілді. Осындай үшеуінің арасындағы дау бұл мәселе. Енді ең соңында ғылым өзінің бәтуасын шығарып, үшеуіне кесімді сөзін айтады ғой. Бұл қара сөздің жалпы оқиғасы орамы солай, оны біліп отырсыз. Сонда мынау енді қайрат ақыл жүрек Абай өлеңіндегі, Абай жалпы шығармашылығындағы қамшының өріміндей бір тұтас дүние. Оны өзіңіз білесіз. Мысалы мынау батыста, батыс философиясында рационалды, сосын рационалды, сосын иррационализм бар, рационализм бар, сосын негізгісі батыста философиясында рационализм мен сенсуализм деген бағыттар бар. Сенсуализм білесіз, енді рационализм таза ақылды алға шығару болса, сенсуализм сезім мәселесін алға шығару ғой. Аксиденция деп те айтып жатамыз біз енді. Сонда енді бір ақыл, бір сезім мәселесі, сонда тура осы мәселе, яғни батыстың философиясында ақыл алға шығу керек, рационализм алға шығу керек десе, екінші бір ғалымдар айтады: «Жоқ, сенсуализм алға шығу керек, сезім одан әлгі қайда» деген секілді. Бірақ Абайдың ең ұлылығы сол, шығыс философиясында бұлар бірінен бір артық деп есептемейді. Бұл үшеуін бір тұтас контексте қарайды, яғни үшеуінің өлшем бірлігі осы тағамға тұз қосқандай дәлдігімен болу керек дейді үшеуі. Бұл үшеуін жеке айырып қарамайды, мұны бір өлшем бірлікте тұтас қарастырады. Абай осы өлшем бірлікті бір мағынада алып отыр. Сол үшеуінің енді жекелей дауы ғой айтып жатқаны. Сонда ақыл айтыпты дейді: «Не дүниеге, не ақиретке не пайдалы болса, не залалды болса, білетұғын мен, сенің сөзің дұғатығын мен, менсіз пайданы іздей алмайды екен, залалдан қаша алмайды екен, ғылымды ұғып үйрене алмайды екен, осы екеуің маған қалай таласады, менсіз өздері неге жарайды» деп. Біз өзіміз алдында айтып өткендей, ақыл мәселесі бұл жерде де шығып жатыр. Енді бағана ғана талдап өткенімізде жүрегі айтып жатыр: «Мен адамның денесінің патшасымын, қан менен тарайды, жан менде мекен қылады, менсіз тіршілік жоқ. Жұмсақ төсекте, жылы үйде тамағы тоқ жатқан кісіге төсексіз кедейдің, тоңып жүрген киімсіздің, тамақсыз аштың күй жайы қандай болып жатыр екен» деп ойлатып, жанын аштатын, ұйқысын ашылтып, төсегінде дөңбекшітатқан мен, дейді ғой. Үлкеннен ұят сақтап, кішіге рахым қылдыратын мен,
Бірақ мені таза сақтай алмайды, ақырында қор болады. Мен таза болсам, адам баласын ала алмаймын. Жақсылыққа елжіреп еритұғын, мен жаманшылықтан жиреніп тулап кететұғын тағы да мен, әділет, ынсап, ұят, рақым, мейірбаншылық дейтұғын нәрселердің бәрі менен шығады. Мен сіз олардың көрген күні не? Осы екеуі маған қалай таласады деп жатыр ғой енді. Ақыл мен жүрек ұғымдар. Өзіңіз білесіз, абайда имани гүл ұғымында адам сүйу, Алланы сүйу және әділетті сүйу, осы үш ұғым болады. Имани гүл дейтін болсақ, абайдың осы толық адам концепциясындағы нәрсе шығады. Толық адамда ең негізгі мәселе дәл осы үш үлкен бірлікті негізге алға тұтады. Сонда абай ақыл, қайрат, жүректі бірдей ұста, сонда толық боласың елден бөлек дейді. Үш ақ нәрсе адамның қасиеті: ыстық, қайрат, нұрлы ақыл, жылы жүрек дейді. Енді ақыл мен қайрат осы үш ұғым, айтып отырмыз ғой, бірінен бір бөлінбейтін ұғым. Бірақ енді өкінішке қарай қазір асеке кімде ақыл жоқ дейсіз. Ол енді тіпті әркімде ақыл бар ғой өзінше, жетері жетіне дейін. Қалай ақ тышқанның да белгілі бірдеңеден сақтану үшін өзінің қорғанатын институты бар деген секілді. Бірақ осы біздің ақылымыз нұрлы ақыл ма? Әркімде жүрек бар, бірақ ол жылы ма? Қайратымыз бар ғой өзімізше, бірақ ол ыстық па? Абайда осында жеке-жеке анықтаушы факторлар бар. Жеке ыстық, қайрат, нұрлы ақыл. Біздің ақылымыз нұрлы ма? Жәңегі ағайын туысың, тіпті оқырманға жәңегі миуал ағаш секілді бір жылуын шашып тұрған ақыл ма, жылуын шашып тұрған жүрек пе деген секілді ғой. Абайдағы анықтаушы бар осындай дүниелер. Осыны әрі қарай тарата отырсақ, енді осы ақыл, жүрек, қайрат, абайдың өзі әрбір өлеңдерінде болсын, қара сөздерінде болсын көп кезігетін ұғымдар ғой. Неге? Мынау жан тану ілімінің, әл фарабиде де осыны өте керемет жаңағы талдайды ғой әл фарабидің. Ақыл бірінші ме, жоқ жүрек бірінші ме деген сияқты. Мына абайдың өлеңдерінде осыны талдайды. Мына осы қара сөздерменен өлеңдердің екеуі жаңағы айтып отырмыз ғой, сол бір бірін жаңағы өлеңмен немесе қара сөз формамен әйтеуір мазмұны формасы бөлек. Жаңағы малға достың мұңы жоқ малдан басқа дейтін жаңағы өлеңінде ғой жаңағы. Осыны оқып ойлай бер, болсаң зерек, еңбекті сат, ар сатып неге керек. Үш ақ нәрсе адамның қасиеті: ыстық жүрек, ыстық қайрат, нұрлы ақыл, жылы жүрек дейді. Расында да мынау қайратпенен, қайрат әркімде де бар жаңағы, нұр ақыл әркімде де бар. Мысалы жаңағы ақылменен не істеп жатыр? Мысалы атом бомбасын жасаған адамдар бар. Мысалы анау Калашников өзінің АК 47 жасады ғой, Қазақстанда Матайда жасады дейік. Сол Калашников былтырлар өмірден өтті, сол ақылды адам жаңағы. Бірақ осы Калашниковтың жаңағы автоматы әлемнің 70-ші мемлекетінде жаңағы негізгі қару ретінде қолданылады. Осы жаңағы Калашниковтың осы ақылы нұрлы ақыл ма, жоқ жаңағы нұрсыз ақыл ма деген адам ойланып қаласыз жаңағы. Яғни бұл жерде адамзатқа бұл қажеті бар ма, жоқ па деп ойлайсыз да. Осы қазір міне жаңа технологиялар мен техниканың жаңа дамығанның арқасында адамзат қаншама заттар шығарып тастады, қаншама заттар. Осы заттардың өзі бізге қажеті бар ма, жоқ па дегенге адамзаттың өзі жаңағы ойланып қалды. Робот дейміз ғой, құлтемірлер дәуірі жасанды зерде дейміз ғой. Біз бұрынғы механика қолмен істейтін әгі Ыбырай Алтынсарин айтпақшы, әгі өнер білім бар жұрты тастан сарай салғызды, айшылық алыс жерлерден жылдам хабар алғызды деп жаңағы мал істейтін жұмысты отпен суға түсірді, сусыздан тамақ пісірді деген сияқты. Бұл 19 ғасыр болса, мына қазір тіпті әгі ұртоқпақ піс қазан жаңағы құс есек дейтін бір әгі ертегі бар ғой қазақтың, сол ертегі міне тіпті іске асып кеткендей. Жаңағы енді ақыл бірінші ме, жүрек бірінші ме деген сияқты, оған да мынау қазақтың ертегілері бар еді ғой, жеті өнерпаз деп. Сонда мен қызды мен алуым керек, мен алуым керек, мен алуым керек дегенде
жа кайсы салу керек деп қазақ осы салғастырып отырады. Қазақ негізі әр нәрсені шендестіріп, салғастырып, сондай пайымдап отырған жа бір-бір байланыстырып сондай халық қой. Сонда қазақ көбінесе мына жаңа ақылға көбірек мән берген. Жүректен көрген, жүректің енді ол жүрек қызбалық, жаңа жүректе бір жаңағы сезімге берушілік, жүректің сезімнің бір символы жүрек қой, жүректің. Жүректен. А бірақ қазақ көбінесе ақылға мән беріп отырған халық деп ойлаймын. Ақылды адам, байсалды адам, ақыл тоқтатқан, ақылы кемел, жаңағы ақылы асқан деген сияқты сондай бір ақылға байланысты айтылатын бір анықтауыштар өте көп. Бірақ енді бұдан қарап біз ақыл бірінші болып кетті деп айта алмаймыз. Дегенмен де екеуін қосақтап отырып үшеуін деңіз қайрат. Үшеуін апарып қайратқа апарып тіреу сияқты мысалы. Ақылдың өзі кейде консерватизмге көбірек ұрынып кетеді сияқты жаңағы. Жүректің былай бұзып жарып кететіндігін соны апарып қайратқа апарып тіремесек жаңағы мынау қоғамда бір ілгерілеушілік болмайтын сияқты. Сондықтан осы нұрлы ақылменен ыстық қайрат, нұрлы ақылменен жылы жүректі апарып екеуінің туған синтез нәтижесінен барып ыстық қайрат туып қоғам алға динамикаға кететін сияқты. Өкінішке қарай жаңағы кейде жүрегіміз жылы болмағандықтан қоғамымыз, қоғамдағы жаңағы қатынастарымыз суық болып жаңағы нұрсыздан қайратымыз да осыған байланысты біздің жаңағы суық кеткен сияқты мысалы. Сондықтан да біздегі қоғамдағы түрлі келеңсіздіктер, тастанды балалар, жетімхана немесе қарттар үйі, тағысын тағы мынау наркомандар тағы немене бар, осының бәрі де сол ақылымызбенен жүрегіміздің жаңағы кемшін түсіп жатқандықтан болып біздің деп ойлаймын енді қоғамдағы келеңсіздіктер ғой. Абайдың өз өлеңдерінде де осы көп айтады ғой, осының салдары не болатындығы. Ары қарай енді жәкеге мәтін түсінікті ғой, ақыл қайрат жүрек үшеуіндік дауласып өз ара несін айтып жатыр, ғылымға кеп төрелігін айтып ғылым енді жүгініп бұл үшеуінің енді жәңеге айтар кесімді сөздерінің бәрін ғылым тыңдады ғой. Енді ғылымның берген жауабы мынау екен. Сонда ғылым бұл үшеуінің сөзін тыңдап болып айтыпты дейді. Жүректің айтқанын, ақылдың айтқанын, қайраттың айтқанын енді естідік қой жәңе. Сонда ғылым бүй депті: ей қайрат, сенің айтқаның бәрі де рас. Ол айтқаныңдарыңнан басқа да көп өнерлеріңнің бары рас. Сенсіз болмайтыны да рас. Бірақ қаруыңа қарай қаттылығыңда мол, пайдаңда мол, залалыңда мол бағанасыз айтып отқандай. Кейде жақсылықты берік ұстап, кейде жамандықты берік ұстап кетесің, соның жаман депті. Енді ақылға қаратып айтыпты: ей ақыл, сенің айтқандарың бәрі де рас. Сенсіз еш нәрсе табылмайтыны да рас. Жаратқан Тәңірді де сен танытасың. Жаралған екі дүниенің жайында сен білесің, екі дүниенің. Бірақ сонымен тұрмайсың, амал да айла да бәрі сенен шығады. Жақсының, жаманның, екеуінің де сүйгені сен, екеуінің де іздегенін тауып беріп жүрсің, соның жаман депті. Сен үшеуіңнің басыңды қоспақ менің ісім депті. Бірақ сонда билеуші әмірші жүрек болса жарайды. Ақыл сенің қырың көп, жүрек сенің ол да қырыңа жүрмейді. Жақсылық айтқаныңа жаны діні құмар болады, көмбек түгіл қуанады. Жаманшылық айтқаныңа ермейді, ермек түгіл жиреніп үйден қуып шығарады. Қайрат сенің қаруың көп, күшің мол, сенің де еркіңе жібермейді. Орынды іске күшіңді аятпайды, орынсыз жерге қолыңды босатпайды. Осы үшеуің барыңды қос, бәрін жүрекке билеттеп ұқтырған айтушының аты ғылым екен дейді. Осы үшеуің бір кісінің, бір кісіде менің айтқанымдай табылсаңдар, табанының топырағы көзге сүртерлік қасиетті адам сол. Үшеуің ала болсаң, мен жүректі жақтадым. Құдайшылық сонда қалпыңды таза сақта, Құдай тағала қалпыңды әрдайым қарайды деп кітаптың айтқаны осы депті дейді. Енді кітап деп отырғаны
Абайдын өзүнүн 4 китеби бар, кийели китеп деп отурабыз 4 түрк. Айтыр, кылым негизде болсо болот, дал ошо окуйганын негизинде Платондун айткан бир сөздөрү бар. Абай энди китеп деп кылымда айтып отур го бир жерде. Кылым ягъни бул канча окуп, карап ошо угумдардын барлыгын эжектегиле китептин айтар түйүнү, синтез ошо дегенди айтып отур го Абай ошону. Калай болгондо индукция менен дедукция угум деген Абайды айыптен мазасын алган сурактардын бири го энди. Сонда Енді біз қайрат ақыл және жүрек ұғымы Абайда ешқандай қамшының өрімінде бірінсіз бір болмайтын дүние екен деген айттық бағана. Сосын жаңа айтады, бұл өзі үшеуі мосының үш тағандай дүние ғой. Соны мысалы мос тұрмайды ғой, екі тағансыз тұрмайды. Үшеуімен үш мостың үш бұты секілді, ошақтың үш бұты секілді нәрсе бұлар бірінсіз бір тұрмайды. Соны тура Абай осы үшеуін айтады, жеке-жеке біреуі жарытпайды дейді. Жеке жеке біреуі еш уақытта жарытпайды дейді. Біреуінің күні жоқ, біреуінсіз деген өлеңдерінде бар. Яғни бұлар тұтас ұғымдар. Мына өкінішке қарай Абайдың кейде ақыл тұрған жерде қайрат тұрады, қайрат тұрған жерде жүрек тұрады Абайда. Біз мынау осы Абайдың осы ұғымы арқылы біз кейбір қателіктерін түзей аламыз, текстологиялық қателіктерді. Сонда мына Абайда осы жерде енді естеріне сала кеткенімді жөн қойдым айтайын, ойлаймын көрерменнің. Сонда мына Абай 54-ші жылдар мысалы осы Құнанбайдың баласын әйтеуір Абай десе қазақ сөз Абайдың сөзі тоқтайды ғой. Соған Абай сөзіне тәу етеді. Абай сөзі оның бір белгілі рухани бойтұмары секілді. Сонда мына Құнанбайдың баласын құлдықтың да бір тез ретінде пайдаланған жағдаяттар болды ғой. Сонда мысалы 54-ші жылы білесіз еңбекті көтеру, мына тың игеруге байланысты еңбек мәселесі бір алға шықты. Сол кезде Абайдың осы ақыл қайрат жүректі бірдей ұста деген сөзді қайраттың алып тастап еңбек деген ұғымды салсуда ақылың мен еңбегің екі жақтап шындығында ақыл мен еңбекті абай еш уақытта қосақтап айтпайды ақыл мен қайратты қосақтап айтады осы секілді дәл осы секілді менің мына белгілі бір әріптестерімде де әлі күнге дейін келмеді абайдың бағанағы имани гүліндегі үш сүю деген ұғым бар айттық сол имани гүл деп ол бағанағы айтып өткенімізде әділет алланы сүю адам сүю осы үш сүю болады имани гүл деп сонда үш жолдасын қабірден әрі өткенде дегенде әлі күнге дейін Абайдың академиялық текстологиясында жинағында үй жолдасың деп келе жатыр. Мен осыны зарлап жүрмін. Әй, ол үш жолдасың, ол үй жолдасың емес, осы үшеуіне арғы жағындағы жолдасың. Ол оны үй жолдасың деп күні бүгінге дейін береді жәңгі. Осында енді еске түсіп отқандықтан айтып отырмыз ғой. Сонда мынау шындық керек, мына жеке-жеке біреу жаратпайды дейді, яғни бірінсіз біреуінің күні жоқ деп отыр ғой. Мына шындығында өзі бізді айтайықшы, қазір өзі көп адам қарап отырсаңыз бір керемет адамдар бар мысалы өзіңіз білесіз жарғақ құлағы жастыққа осы таңның құлқын сәрден түрегеліп осы мен кейбір адамдар біршама адамдарды көрдік әріптес болдық өзімнің әкемдей бір кісі болды мынау бір жұмыс істеді оны айтудың керегі жоқ сол кісінің мен қайратына қайран қаламын бірақ қатыбастығы шектетсіз мысалы сонда жаңағы біз енді соның баласындай болсақ та белгілі баспалдақтарға жүгіріп шығып терлеп жүріп пәленше жалақы табу дегенді айтқан кезде сендер осындай бастарыңмен күні бүгінде осындай ғана жалақыға қарап отырсың өзіңді қыжыртып ұялтады және жалақыңды бір не қылған кезде апырау осындай үлкен адам сонда мен өзім ойлаймын соншалықты адамды өстіп дүниені жақсы көреді екен осынша қайрат бар бірақ жаңағыға келсеңіз шынын айтайын иненің жасы ондай адамға жаны ашымайды жаңағы адамды мысалы сонда мен қайрат сонда қарасаңыз біреуде шексіз рас қайрат бар ыстық қайрат дегеніңіз бар рас біреуде бірақ білесіз бе иненің жасы ондай жылы жүрек жоқ енді біреуде керемет жүрек бар бірақ ақыл жоқ байқайсыз ба кәдімгі бір нәрсені қиюын келтіре алмай отырады бір қарасаңыз бірақ жүректі адам сонда мына осы жерде біз мынандай қорытынды шығаруымызға болады мысалы біз шыны керек қайратымыздың жоқтығынан кедей екенбіз ғой ақылымыздың жоқтығынан надан екенбіз ғой содан кейін жүрегіміз жүректің жоқтығынан имансызбыз ғой осы үш ұғымнан осы біздің қазір көрінісіміз шығып отыр ғой сонда абайдың айтып отқандығы жаңағы осы үшеуі тоқайласып абайдың толық адам дегеніміз осы ғой сонда абай айтып отыр ғой шіркін осы үшеуі бір адамның бойынан табылатын болса сол жүріп өткен топырақпен көзім сүртіретін деп отыр ғой абайдың толық адам осы ұғым шындығында осы үш нәрсенің өлшем бірлігін адам ұстап тұру өте қиын мысалы біз әдетте көбінде эмоционалды өмір сүріп жатамыз ғой ағылшын тіл керек деп сөйтіп жатамыз бірдеңе болса тебіреніп кетіп әй ертең соны үйренбесем бе деп жатамыз мысалы сол бір эмоционалды ғана бір көңіл күйдің ауанына салынғанымыз болмаса жәңгегі біздің қайратымыз жетпей жатады шыны керек рас қой мысалы тас
тамчыны мықтылығына теспейді, үзіксіз тамшылағанына тесет деген сөз бар. Шындығында біздің соған қайратымыз жетпей жатады. Осындай бір ала құла өмір енді. Бірақ Абайдың жинап айтып отқандағы дүниесі толық адам болса, осы үшеуінің өлшем бірлігі арасында осы ұстау енді 19-шы ғасыр, 20-шы, 21-шы, 22-шы ғасыр деген ұғым жоқ. Шындығында осы үшеуін ұстап тұру деген енді өте бір қиын шаруа адамның. Ал біздің жаңағы әлеуметтік жіктелімдегі әртүрлі ала құла болатынымыздың өзі осының жаңағы бір болса бірінің болмағандығының кесірінен деп Абай пайым айтып отыр ғой деп ойлаймын. Енді бұл жалпы бірегей адам мына сверхшеловек дейді ғой, жоғарғы адам деген ұғымдары нешеде де бар ғой, ұғымдардың барлығы. Мысалы жоғарғы адам, бірегей адам ұғымдары да, парасатты адам, жуан мәртілік деген ұғымдары да Абайға дейін де кейін де бола беретін шаруалар ғой. Осы енді толық адам ұғымы ғой, енді өзіңіз осы толық адамға байланысты не дейсіз енді? Енді толық адам дегенде мына толық адам сөзімізді білейін. Кейде мына біздің әбден буквалист дейміз ғой, сөзді тікке түсінетініміз сондай, бір үлкен бір адам сұрады, мен осы Абай толық адам деп семіз адамды айтып отырмын деп. Енді толық адам деген менмін өзім міне. Семіз адамды айтып отырмын деп айтқанда мен сол толық адамға жатамын негізінде. Расында жаңағы бұл толық адам деген кемеліне келген, мынау жаңағы ғылым білімді игерген, жаңағы қайра нұрлы ақыл, жылы жүректі, кезеген жағдайда жаңағы ыстық қайратын бір уақытында жұмсай білетін адам, жаңағы ғылым білімді игерген, кемелдіктің әгі, мынау сопылықта да айтады ғой, бірақ өз деңгейлері бар деп, сол деңгейге жеткен адамды сол толық адам ғой енді, толық кемел адам. Бірақ та енді ыстық қайратты Абайдың оныншы қара сөзінде кім болам, не істеуім керек, не қылам деді ғой. Соны қарасаңыз Абайдың өзі де осы бұны қоғам осына жасатпайтындығын өзі білген сияқты. Жаңағы қайратыңды жұмсайтын жер бар ғой мысалы. Қазір сіз қазір ақылыңыз нұрлы болып тұр, ісіңіз ақ екенін біліп отырсыз, кемелсіз, толық адамсыз, жүрегіңіз жылы, ақылыңыз нұрлы, бірақ бір әділетсіздікті көріп отырсыз қоғамдағы. Сол әділетсіздіктің мен қоғамдағы осыны түзеймін деп көшеге шықсаңыз сіз не боласыз? Жаңағы төрт жағыңыздан төрт, екі аяқ екі қолыңыздан әкететін адамдар алып кетіп апаратын жерді апарып тастайды ғой. Сондықтан бұл қайраттың да өзінің жаңағы қоғамның өзінің ақылы нұрлы болса, қоғамның өзінің жаңағы сіздің кемел адамның жаңағы толық адамның солай толықтығын, кемелдігін сондай ары қарай кемелдендіре алатындай, соны алақанда ұстай алатындай болмаса сіздің қайратыңыздың да керегі жоқ ау деп ойлаймын. Толық адам дегеніңіз жаңағы енді өзінің Абайдың өзі айтқандай адамды, Алланы сүйетін, адамзатты жаңағы сүйетін сондай керемет тұлға ғой енді. Сондай керемет толық адамдар бізде баршылық толық адамдар. Бірақ та оның біз соны пайдаланып алып жүрміз бе, пайдалана аламыз ба? Жаңағы біз кейде әл-Фараби неге кетіп қалды, тек ол Бағдатқа барды, Шамға барды, сонда ол әл-Фараби толық адам ғой, жаңағы толық адам. Бірақ ол өзіне жағдай жасалатын жер іздеді жаңағы. Немесе бізде әгі мидың утечка мозгов деген бар ғой, мидың адамдардың ағыны дейміз, бір жерге тоқтамай. Бізде қазір шыны керек Қазақстаннан басы милы адамдардың бәрі жаңағы кетіп жатыр ғой, көп адамдар кетіп қалды. Кезінде Алтын Орданың сарай батуға әлемнің милы адамдары келіп, сонда жаңағы тұрған 200 мың адам. Қазір осы жеріңіз Америка қазір соған. Америка батыс әлеміне ие. Соған айналып кетті. Кешегі әл-Фарабилердің. Бұл жаңағы толық адам қай заманда да бар, жаңағы ақыл бар, жүрек бар. Бірақ бойыңдағы ыстық қайратыңды сіз айналып кеп адамзат үшін, өзіңіздің адамзат үшін жұмсайсыз ғой. Мысалы менің бір бізде мысалы Қазақстанда қарағандылық бір адам мылтықсыз, жаңағы гильзасыз патрон ойлап тапты. Мысалы Калашниковтың бір оғы 100 теңгеге түссе мысалы үшін, ал ана гильзаға кететін ақша
patron men gana jağı basındağı oğı gane uşatın bolsa jağı ol yeni tengege tüşöt misalı. Nemese osu bayağı da selbe kışkaşıp degen bir konstruktor boldı. Bul kişi kombayn oylap tapdı jağı nemen doŋgalaqsız kombayn derece bul sıyaqtı oyladı. Sonra sonra kanşama jağı aşılımdar boldı. Osulardın bari birevi de bizdin jağı qoğam mäw degen joq qoy. Ütkeni bul bizge kajet emes jağı. Bürokratiyalık ana kedirgilerden onu öte almaydı jağı. Sonuçtan da bul oyladığıma kızık joq bul jalganda dep jağı özünün bul jağı adamzat üşün kerek. Adamzat üşün kerek bolğandan ol özün jağı ideyasın aytıw bir adamzat üşün bir jerden tesip jarıqqa çıkkan. Mümkün Japonya ma, mümkün başka Amerika ma, mümkün İsrail ma sol özünün jañalıqtarının bir aşılğanın qalaydı sonuçtan jağı kaysı birinşi, aqıl birinşi mi jürekke salıp otursa aqıl men oylap otura bergenge jağı qayrat kıl kerek qoy etu bir. Ne, şu üçün birlik bar bolup bir. Ne, birligin. Biraq sol birligin jasap beretin bir jağı qoğam, jağı qayrımdı qala. Bul özi mına utopiya deymiz go, Thomas More'dun jağı osu qayrımdı qala jağı qayrımdı bir tüsnükti qoğam degen özi adamzadan Platon'dan ana Aristotel'den beri qarayğı odan bergi jağı özimizin Al-Farabi odan bergi jağı Thomas More Campanella deyt osulardın bärin oylaganı osunday bir jağı bukul qarapayım adamından bastap ğalımına deyingi jağı biylik adamına deyingi öz bärinin bir jağı toqaylasıp bir mültüksüz qoğam jağı Japon maşinası sıyaqtı sonday jasau degen sonday bir arman bolğan qoy. Бирок оған жетіп қалған, жеткен қоғамдар бар жаңағы осы бізде. Ол үшін осыған да жаңағы арнамыстың бір үлкен ішкі бір философиясы керек деп ойлаймын. Әйтпесе ол машина жасау немесе басқа бір ғылым еңбек жасау тек қана механикалық ойлаудан тұрмау керек деп ойлаймын. Оның артында жаңағы бір философия жату керек жаңағы. Немістің, Жапонның немесе Қытайдың, бірақ енді Қытайдың дегенмен мен Қытайдың халқының бір несі бұл өзі бір көшіріп бірдеңеден көшіріп алу жатқандықтан Қытайдың бір жасалған үлкен бренд әлі шыққан жоқ қой. Мынау Қытайдың бренд мысалы деген нәрсе бар ма? Бұл жоқ. Ал біздің қазақтың өзінің бір несі, артықшылығымыз не біз? Ақылым, нұрлы ақылымыз бар екен, жылы жүрегіміз бар екен. Біз қазақ неменеге қайрат жасауымыз керек осы мына дәуірде? Ya köşten kalmau kerek biz qalayda qalay. Mesele osu jerde de oylaym men biz qazaq. Qazaq qatarga qalay ilesu kerek alemdik ökemiyette. Ja bizdin ıstık qayratımız nege jumsalu kerek? Meniñşe o keng dalamız ja jayılım menen egin osunun ja adamzat balasına asa qajetti qunarlı proteindler menen fermentlerge bay етпенен жаңағы егін дән жасап содан азық түлік тағамдарын ұсынсақ анау Геродоттың жазып кеткен жаңағы сусындары мен арақты айтып отырған жоқпын бірақ та жаңағы сол бір сүтін ішеді деді ғой сондай бір брендтерді біз жасап берсек сонда біздің ыстық қайратымыз қазақтың танылар деп ойлаймын басқа тақырып қой бірақ дегенмен де Не, бұл не жерде енді Абайдың айтып отқаны толық адам осы дүниені ұстаудың өлшем бірлігі соны ғылымға төрелетіп, ғылым әрқайсысының орнын айтып, артық келетін жерді айтып, айлада аты да жақсы нәрсе, бірақ жаңағы бағана сіз айтқандай Калашниковтікі мысалы, ол басқа ақыл. Ол талантсыз адам деп біз талантсыз деп айта алмаймыз мысалы. Сол секілді мысалы атом энергиясын жаңа несін тапқан адамдар деп оларда мысалы белгілі көп физиктердің барлығы ақылсыз адам деп айта алмаймыз біз мысалы иә ең соңында мысалы катарсис деген ұғымдар болады адамның өзінің тазалануы мысалы Альберт Швейцер деген мысалы жаңағы күнә философиясын жазған өз қателігінен өзі сабақ алу деген секілді иә болмаса жаңағы нобельдің мысалы ол басында жарылғыш динамит арқылы байыған адам ғой кейін иә сол мысалы өз тәубаға келіп ішкі тазалану арқылы ол өзінің белгілі бір жинаған мүлкінің барлығын осы ғылым білімге сарып қылатын адамға
kalsın деп мирасын соған қалдыру деген секілді. Бұл енді катарсистер деп ойлаймын, ішкі тазалану секілді. Қалай болғанда да, данышпандардың енді әр данышпанның өзінің белгілі бір идеялары болды ғой мысалы. Шындығында адамзаттың бәрін сүй, бауырым деп деген ол Абайдың ең бір жоқтал оқым деп ойлаймын. Ал екінің бірінің данышпанның аузына түспеген ол сөз дәл сол секілді Абайдың да осы толық адам оғымы да үлкен зерттеуді талап ететін үлкен тақырып деп есептеймін. Әлі де оны жеке-жеке тоқталып талдап осы толық адам ұғымы Абайдың ең бір биік концепцияларының бірі деп ойлаймын. Сондықтан жаңа сіздің сөзіңізден шығады, толық адам болу әрине оңай емес. Осы үшеуінің өлшем бірлігін ұстап тұру, дәл қалпын ұстап тұру деген дүние өте оңай емес шаруа. Ал бірақ не десеңіз де толық адам шығу үшін де толық адамдық қоғамды жасайтын атмосфера болу керек. Иә. Ал ол атмосфера бізде бар ма, жоқ па, ол да өздеріңізге белгілі жайт қой деп есептеймін. Себебі біз мынау жалпы мына Мағжан Жұмабаевтың да мысалы осы несінен шығады ғой, мен жастарға сенемін деген ұғымында. Мысалы біз кез келген қазір сәттегі мектепке барғанда да осы әрбір сөздің сол Мағжанның сөзі ғой, соны негізгісі соны ана мектептің қабырғасына кіре берісінде босағасына жапсырып шаптап қойғанымызбен де мен жастарға сенемін деген сөзді. Бірақ соның кішкене мәні мағынасына қарай түсінетін болсақ ол жерде. Абай сол кім Мағжан мен жастарға сенемін деген сөзді оның критерийлерімен айтып отыр ғой. Бірінші ол арыстандай айбатты ма, ол жолбарыстай қайратты ма, ол қырандай күшті қанатты ма, өлі сосын мен сол жасқа сенемін дей сосын бір жаңағы қашаннан қымбат болар дейді. Алар ғой қасиетті Құран, алаш қана Құран, мемлекеттік мазмұнды ойлайтын адамды айтып отыр. Алаш үшін жан құрбан дейді. Мен сол адам. Мәселе біз жасқа емес, Мағжанның шығарып отқан соның критериясы ғой. Яғни осы критерия орындалған да соған сенуге болады. Мәселен біз қазіргі жастар осы Мағжанның біз туған кезге балаға сенеміз түгін, бірақ сол соны біз жасап беретін атмосфера істеп отырмыз ба мысалы шын айтқанда. Ол жалғыз жасқа ғана емес, сол атмосфераны әкеліп сол ұғымды сіңіретін мұғалім бар ма? Сосын барып берген қолың алаған ғой, бергеннен кейін барып салмақсыз. Ал бізде ондай бір құр бір абстрактілі сөйлеу бар, ешқандай адресаты жоқ, не бір болмысы жоқ, тағаны жоқ, мәні жоқ, ұстап алар тетігі жоқ, бір доп домалақ бір жұмыр сөздер айтып отырады. Оған өзінің дүниесі жоқ, өмірдің дүниесі жоқ секілді айтуы, мен туған балаға сенемін дейді. Бірақ ол бала өзіне жаратылған жоқ қой, ол үлкеннің тәрбиесі бар, сіздің сіңірген еңбегіңіз бар деген секілді тұтас түсінік содан түрегеледі деген секілді ұғымдар ғой. Қалай болғанда да асеке осымен тәмам ба сөзіміз? Енді осымен тәмам. Жаңағы жастарды сенетін туралы айта кетейік те. Жастарға сенеміз ғой. Дегенмен де жаңағы мынау дәстүр жалғастығы дейміз. Анау Египеттің пирамидаларын, ана папирустарында жазылғандай жастар бұзылып бара жатыр деп айтты ғой. Бұрынғылардың енді сөзі ғой. Мынау Тургеневтің әкелерінің балалар деген роман бар. Сондағы балаға әкесі әкеге жаңағы өлшем болмай қалады ғой, бір біріне жаңағы орын толмай, көңіл толмай тұра жаңағы. Өйткені ол қоғамның жаңағы менің өлшем әкемнің заман менің заманым емес, менің заманымның даму балама жаңағы өлшем болмайды. Сондықтан бірақ дегенмен біз сол 10 мың жыл бұрын бұзылып кеткеннен болып, бұзылып бара жатыр деген болып қоғам әйтеп өзінің дамысымен кете береді. Бірақ та жаңағы сенім болу керек деп ойлаймын. Сенім, сенім жастарға деген сенім, жаңағы жаннан қымбат олар ғар деп тұр ғой, сонда арлы жастар болу керек. Абайдың да сол айтып отырғаны ар өлшемі ар болу керек қой. Мынау енді жаңағы катарсис дедік қой, осыған да бір ауыз айта кетейік. Бұл арылу ғой. Мысалы мынау біздің алаш арыстары, осы мағжандар жаңағы табалдырығында айтады ғой, жаңағы концепцияны алаштың айтып келеді. Қазақтың әрбір жерінің тасы қазақтың, Әлиханның сөзі ғой, түймесі Әлиханның. Сосын жаңағы жүні қойдың, қазақтың костюм болсын деген сияқты. Соны қарасаңыз осы алаш арыстан концепциясы бұл жапондардан үйренуіміз керек дейді. Жапондардың жаңағы 45 жыл жеңілгенде императордың өзі бастап арылып әлем халқына сол жеңілуінің өзі катарсис болды ғой. Катарсис болып әлемнен кешірім сұрады ғой. Міне біз осындай сендерге осындай не жасадық, зұлымдық жасадық деп.
Sonun arkasında o Japon koğam kaytadan 45 yıldan geyin damp gitti. Al biz olsa katarsiske kere almayımız. Bizden koğamız deyince bana dökürlük, dörökülük, beyimsizlik, moyumdamau degen osunday bir jan nursuz aklımız bizden koğamızda ketpey turdu. Biz mine kanca yıldan beri kele jatırmız. Budan keyingi bizim kateliklerimiz bar mı, jok pa degenge kim cevap beretindir bilmeyim. Abay, rahmet aseke. Abay kalay bolsa da aldın sözümüzde aytkanımızda Kazak'tın aziz dosu adil sınçısı ol adamzat'tın abayı deb esepteymiz. Sebebinde mınau abaydın kazır akıl oyunun nemese oylu maştabının halsizliğine nemese abaydın elim tanımay jatatın bolsa ol memleketin jeke imijinin halsizliğine deb esepteymiz. Mısalı bizim Japonya'nın kez kelgen jazuvchisi mısalı mıkty deb esepteymiz. Asıl Japon'un jazuvchisi mıkty kılıp turgan dünyası Japon memleketinin bet bedeli. Мақтының арағы ата даңқы мен қыз өтеді деген секілді, мата даңқы мен бөз өтеді деген секілді, сол кейде мемлекеттің пиары деген нәрсе сол. Ал мысалы Нобельдің көбісі мысалы дамыған мемлекеттер алып жатады, қарап отырсаңыз. Асыл сондай жазушыны мысалы Африканың бір жазушысы, Моңғолияның бір жазушысы білген жазуы мүмкін, бірақ бұл жерде мемлекеттің беделі деген басты мәселе. Бұл Абай ұялатын дүние емес, бұны мемлекет ұялатын, мемлекетті басқарып отқан адамдар ұялатын шаруа деп есептеймін. Ал Абай адамзаттың деңгейінің, адамзаттың амплуасын үлкен-үлкен деңгейлерді айтып өтті. Соның бірі осы толық адам ұғымы деп есептейміз. Толық адам шынында ғажап дүние. Белгілі адамзаттың ішіндегі әлеуметтік және жіктелімдердің өзінің шығуының өзі біз осы толық адамнан бағана айтып өткеніміздей. Ақылдың болмағы, надандықтың болмағы, надан болуы адамның ақылсыз болуы, білімсіз болуы, кедей болуы, кепшік болуының барлығы және өлшем бірліктерінің белгілі мағынасында бір-бірімен жымдаса алмауының кесірінен деп айттық. Қалай болғанда адамзаттағы қазір дүрбелеңдер соғыстың барлығы да осы үшеуінің жетімсіздігінен болып жатқан шаруа деп есептейміз. Дүниенің дүрбелеңге түсіп отқан, егер толық адам билегенде толық бұл толық адамның аржағы зиялы ғой. Мемлекетті толық адам басқарғанда, толық адамның атмосферасы орындағанда әрине ол мемлекетті бақуатты Әл-Фарабидің аңсаған қайырымды қаланың тұрғындары сол жерде жатыр ғой деп ойлаймын негізгі идеясы. Енді міне біраз Абайға байланысты бірнеше қара сөзін талдауға өзіңізбенен Нагиса Атаевашымен қосшы деген сияқты жаңағы ілесуге тырыстық қой. Міне биыл Абайдың 175 жылдығы келіп жатыр. Міне коронавирусқа байланысты кейбір іс-шаралардың уақыты өтіп те кеткен шығар. Дегенмен де бізде мынау әлі науқаншылдық деген нәрсеге 175 жылдықтың өзін осы ұрындырып алған сияқтымыз. Абайдың 175 жылдығы дегеніміз Абайдың мерейтойы келгенде бір айтау бір тойлау, фильм түсіру, көрініс қою, осыншама іс-шара өткізу деген сияқты бір нәрселер айтау бір формальды түрде кететін сияқтымыз. Жаңағы сөзіңіздің жаны бар. Бұл мемлекет өзі осы мемлекет Абайды танытуға өзі мүдделі болу керек. Мүдделі болғанда бұл мұндай ұсақ түйек нәрсемен емес, үлкен жаңағы бағдарламаменен келу керек сияқты. Мысалы Қытайдың Конфуций университеті, Конфуций жаңағы орталықтар деген бар, соның ішінде қарасаңыз осы Конфуций мектебінің ішінде бүкіл Қытайдың философиясы, мәдениеті осы Конфуций арқылы, Қытайдың керек десеңіз идеологиясы жаңағы ар жағында жатқан не қатпар-қатпаның бәрі осында жатыр. Ал біз Абай 150 жылдық, 150 жылдық бір демала тұрамызды 175 жылдық, одан 200 жылдық. Мен анау Абайдың туған жеріне жаңағы мавзолейіне барғанда сол қаңырап, бұрын енді кітапхана болады деген дейді, қаңырап жатқанын көрдім. Өң өзі болып жаңағы қазір қандай болған білмеймін, мен 5 жыл алдында бардым. Сол жаңағы барған жерде кітапханасы, музейі бәрі іске асып, жаңағы адам бір сол Абай жолы деп барғаннан кейін сол Абайдың сол үлкен рухани ғибрат алатындай ана басында бір жатып жаңағы маңайындағы жерлерді аралайтындай бір туристік инфрақұрылым болған болса қандай керемет еді. Күн құрғатпай, апта құрғатпай ол жерге адамдар барып жатады, бірақ та бір барғаннан кейін көңіліңіз құлазып қалады. Сондықтан да бір дүниежүзілік жаңағы мемлекет, Біріккен ұлттар ұйымы арқылы ма, ЮНЕСКО арқылы ма,
осы деңгейге 150 жылдан кейін қалдырып қоймай, қазағымыз, қазақ дегеніміз Абай ғой. Содан оның бір шығармаларын шекілі пісілі аударып қана қоймай, аударма мәселесі соның ішіне бір кіргізіп, Абайды танытудың қазақтың этнографиясын, бүкіл мәдениетін керек болса мынау Димашты да қосып жүрген Абайдың басқа кім бар бір шығып келген нәрсенің бәрін осы Абай институтының жаңағы Абай университетінің жаңағы айналасында осын топтап үздіксіз бір процесс қайналдырып жібермесек біздің мынау формалдық 175 жылдығымыз 1075 жыл болса да ешқандай нәтиже беретініне менің өз күмәнім бар. Соны айтайын дегенім ғой. Жақсы. Құрметті көрермен қауым, осымен сөз тәмам. Келесі кездескенше амандықта жолыққанша.